Кейінгі кездері көбелде жалғыз басты ата-аналар саны артып барады. Бұл әсіресе ақш үшін өзекті мәселе. Көрші ресейде де ахуал мәз емес. 2001 жылы мұндай отбасылар саны 22% болса, араға 20 жыл салып көрсеткіш 42%-ға жоқтады. Ал Ауғанстан, Мали секілді елдерде балалардың тек 1% ғана жалғыз басты ата-ананың тәрбиесінде. Мен жайды әріптесім Жұлдыз Атагелдиевадан білейік. Кеш жарық, Жұлдыз. Бір қызығы, мынау даму көрсеткіші бойынша кенже қалған елдерде толық емес отбасылар аз екен. Бұған не себеп? Кеш жарық, Қайрат. Бұл ең алдымен сол елдердің салт-дәстүрмен байланысты, сосын қоғамда қалыптасқан түсінікте бар. Мысалы, Жапонияда толық емес отбасында бала тәрбиелеу ұят саналады. Бұл туралы бірер секундтан кейін айтам. Жақсы. Ақшта 1960 жылдардан бері толық емес отбасылар саны артып келеді. Мұнда әрбір төртінші бала жалғыз басты ата-ананың тәрбиесінде. Сарапшылар кейінгі кезде жергілікті қоғамда некеге тұру және ажырасуға қатысты түсінік өзгергенін айтады. Бұрындары толық емес отбасында бала тәрбиелеу ұят саналса, қазір ондай көзқарас өзгерген. Өйткені халықтың тұрмысы жақсарған, білім алып жұмыс істейтін әйелдердің үлесі артқан. Бұған гендерлік теңдік мәселесін қосыңыз. Сондықтан олар әлеуметтік экономикалық тұрғыдан өздерін тәуелсіз санап, баланы отағасының көмегінсіз-ақ тәрбиелейтін болған. Осылайша қазір әлемде жалғыз басты аналар мен әкелердің тәрбиесіндегі бала саны бойынша ақш бірінші орында тұр. Антирейтингтің алғашқы бестігіне Ұлыбритания, Орталық Африкадағы Сантоме және Принципи аралдық мемлекеті, Ресей мен Дания кіріп отыр. Ал толық емес отбасында өсіп жатқан бала саны ең аз елдердің қатарында Мали, Ауғанстан, Түркия, Вьетнам мен Жапония бар. Жапония демекші, мұнда әлем бойынша ажырасу саны ең төмен деңгейде. Мың некеге 6 ажырасудан келеді. Өйткені отбасы институтының маңызы зор. Ұлыбритания ішінде жалғыз басты ата-аналардың көптігі өзекті мәселенің бірі. Корольдікте қазір жастар балалы болуға асықпайды. Мәселе ақшаға кептіріледі. Сауалнамаға қатысқандардың 59% қаржылай қиындықтар кесірінен отбасын құрып, баланы жоспарлауды кейінге қалдыратынын айтқан. Оның үстіне елде жалғыздық әлеуметтік түйткілге айналған. Оған тек қарт кісілер ғана емес, жас аналар да жиі шағымданатын болған. Осы себепті елде тіпті жалғыздық мәселелері жөніндегі министрлік те құрылған. Ресейде де жалғыз басты ата-аналар көп. Кейінгі 20 жылда олардың саны 2 есе артқан. Соңғы жүргізілген халық санағы бойынша шамамен 5 миллион әйел мен 1 миллиондай ер адам балаларын жалғыз өздері тәрбиелеп отыр. Сарапшылар оның бір себебі ақшамен байланысты болуы мүмкін дейді. Өйткені босанған келіншектер құжатқа баланың әкесін көрсетпей, жәрдемақы алуға тырысады. Сарапшылар сондай азаматтар мемлекеттен берілетін жеңілдіктерге де көп үміт артатынын айтады. Жақында көрші елде балалар әлі 16-ға толмаған жалғыз басты ата-аналарды жұмыстан шығаруға тыйым салатын заң күшіне енді. Бүгінгі шолу осындай болды. Қайрат, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Жұлдыз. Құрметті көрермен, шартарапта ақпарат берген әріптесім Жұлдыз Атагелдиева болды. Жалғастырайық.